Сәлем, достар! Бүгін біз той дастарханы пирожныйын жасап көретін боламыз. Қазір бүгін біз жасайын деп отырған порция бізде 5 тарелканың порциясы болады. Бізде бұл той дастарханың ішіне 4 түрлі пирожны кіретін болады. Оның ішіне мини лупипай, мини красный бархат, мини молочная девочка және капкейки болады. Қазір бірінші кезекте біз лупипайдың пирожныйын жасап көреміз. Ол үшін біздің порциямыз 5 тарелканың порциясын осы тесталармен жасайтын боламыз. Алдымен лупипайдың пирожныйын жасауға бізге нелер қажет болады. Біріншіден, мұнда бізде 100 грамм ұн, 10 грамм разрыхлитель және 10 грамм малазийский какао. Сосын 40 грамм қант қажет болады, 2 жұмыртқа және 40 грамм қазақстан шоколады және 40 грамм сары май қажет болады. Енді алдымен бос ыдысқа біз жұмыртқа менен қантты бірге араластырып аламыз. Жұмыртқа мен қантты араластырып алдым. Енді бұны бір шетке қоя тұрамын. Оға дейін осында бір темір ыдысқа 40 грамм қазақстан шоколады мен 40 грамм сары майды екеуін ерітіп аламыз. Екеуін бірге газ плитада ерітеміз. Енді бізде шоколад пенен сары май ерігенше біз онменен разрыхлительді какаоны бірге араластырып аламыз. Барлығы толықтай араласты. Қазір жұмыртқа мен қант та дайын тұр. Қазір осында шоколадты құятын боламыз. Достар, енді бізде шоколад еріп шықты. Сұйық болып шоколад пен сары май. Енді осыны бірден құймаймыз. Суытып тұрып, жаңағы жұмыртқа менен қантты араластырып алып, соған құятын боламыз. Суыған кезінде ғана құямыз. Өйткені ыстық күйінде құйып жіберсек, жұмыртқамыз пісіп қалады да. Сонымен тесі жақсы көтерілмей қалады. Так, шоколад пенен осы жұмыртқаны бірге араластырамын енді. Так, достар, мен шоколадты, жұмыртқаны, қантты, сары майды барлығын бірге араластырып алдым. Енді осы біздің сұйықтыққа, жаңағы біздің құрғақ заттарымызды араластыратын боламыз. Және барлығын ситаның көмегімен өткіземін. Неге ситаның көмегімен өткіземін? Өйткені ситаменен онда осылай өткізген кезінде арасына ауа кіреді. Сол ауаның көмегімен біздің тестамыз көтерілетін болады. Так, онда сетадан өткізіп салдым. Енді барлығын миксердің көмегімен араластырып аламыз. Осымен біздің мини лупи пирожныйының тестасы дайын болды. Бұл тура кәдімгі лупи пай тортының тестасы. Тура осы тестамен лупи тортының кождарында жасауға болады. Енді осыны қазір кондитерский мешокқа құйып, біз мини пирожныйларды пергаментке құятын боламыз. Достар, мен қолымда қазір кондитерский мешок. Осының көмегімен біз мини лупи пайлардың пирожныйын құйып алатын боламыз. Менде мұнда қазір паклан пергаменті, осының көмегімен пісіреміз барлығы. Так, барлығын мешокқа құйып алдым. Енді қазір мешоктың басын кішкене кесіп алам. Қатты кесіп жіберме керек, саны болады. Енді, достар, бізде қазір 5 тарелка жасау үшін
біз 10 пирожный жасауымыз қажет. Өйткені әр тарелкада 2 пирожныйдан тұрады. Енді біздің пирожныйымыздың асты үй үсті болады, сонымен бізде жалпы 20 пирожный шығу керек. Яғни 20 печенька шығу керек. Қазір мен осында пергаментке 20-сын қиям, сыймаса екіншісіне қиятын болам. Так, енді осылай айналдырып күйіп шыға беремін пирожныйларды. Бұл қисық болып шеттерінен құйылса еш нәрсе етпейді, өйткені біз қазір бұл пісіп шыққан соң шеттерін кесіп алатын боламыз формамен. Достар, мен қазір барлығын құйдым, тесаның барлығын. Менде мұнда қазір 24 штук печенье шықты. Төртеуін артығымен құйдым, өйткені кейде пісіп шыққаннан кейін формамен кесіп алған кезінде кішкене сынатындар болады, қисық шығатындар болады, сол үшін кішкене артығымен істеймін. Бірінші печкаға салудан бұрын біз мына тесталарды 10-15 минут сыртта ұстаймыз. Сонда бізде кожаларымыз жақсы көтеріледі. Енді печка бізде 180 градуста 10-15 минут шамасында пісіретін боламыз. Достар, менде кожалар пісіп шықты. Енді бұл кожалар менде әлі ыстық. Кожалар ыстық күйінде біз осындай формаменен түзу қылып кесіп алуымыз қажет. Өйткені кожалар суып қалғаннан кейін кесу мүмкін болмайды. Өйткені суып қалған соң кожалар бірден қатады. Ол кезде формамен кесетін болсаңыз, кожалар жарылып кететін болады. Сол үшін қазір ыстықтай кожаларды осылай кесіп аламын. Және ыстық кезінде кесу оңай. Осымен қазір печенькаларымыз дайын болды, яғни асты үсті болады, осылай құрастыратын боламыз, суыған соң құрастырамыз енді. Енді бізде кордың шет-шеттерінде осындай артылып қалды, кішкене кордар. Бұдан көбінесе біз трайфл жасасақ болады. Осыларды блендердің көмегімен өткізіп, трайфл жасауға болады, немесе десертті стаканчик жасауға болады. Достар, енді біз қазір пирожныйлардың кремін жасайтын боламыз. Менде қазір мұнда 500 грамм крем чиз, 200 грамм сахарная пудра, және сілекке қосатын боламыз 500 грамм. Енді біз бұл жерде 5 тарелканы жасайтын боламыз. Егерде сіз жекелей әрғайсын бөлік жасайтын болсаңыз, мысалы сізде тек қана Whoopie Pie-дің пирожный жасау керек болса, онда сізге 100 грамм крем чиз, 100 грамм сілекке, 50 грамм қант қосасыз. Қазір мен барлығына бірдей жасап жатырмын, сол үшін 500 граммнан қосамын. Алдымен 500 грамм крем чизге 200 грамм сахарный пудраны араластырып аламын. Сіздер сахарный пудра қоссаңыз да болады, немесе кәдімгі қант қоссаңыз да болады. Ешқандай айырмашылығы болмайды екеуінің. Так, екеуін миксермен араластырамын. Сахарный пудра мен кремчиз екеуі бір-біріне араласып кетті, енді осының үстіне 500 грамм сливки құям. Сливки менде Чудское озеро 33%-тік, бұның орнына немесе 35%-тікті қолдануға да болады, немесе президент сливкиге қолдансаңыз да болады. Қазір 500 грамм өлшеп құйып алам. Енді барлығын миксердің бірінші жай скорысынан бастап, жылдамдығынан. Миксердің бірінші ең төменгі жылдамдығынан бастап, жайлап жоғарылата береміз.
достар, менде крем осылай дайын шықты, осындай қою крем шықты менде. Енді пирожныйларға қолдана берсек болады. Достар, мына жаңағы біздің кесіп алған Вупипайдың мини пирожныйларының печеньелары. Қазір осын бір-бірін үстіне қойып, құрастыратын боламыз. Бұл пирожныйларды құрастыру үшін бізге жаңағы біз капкейк пісірген осындай жұқа капсула қажет болады. Осының астына біз осыны пирожныйдың астына қойып құрастыратын боламыз. Қазір менде мұнда 10 пирожный шығады. 3, 4, 5, 6, 7, 10. Так, енді бұл қағаздан пирожный жылжып кетпеу үшін қағаздың астына да кішкене крем жағып шығам. Так, енді бірінші пирожныйларды осылай терісінен қойуға да болады, немесе оңынан қойуға да болады. Пирожныйларды қойып шығамын. Пирожныйларды қойып шықтым, енді осының үстіне кез келген насадкамен крем құюға болады. Қазір мен жаңағы закрытая звезда деген насадкамен кремді құйып шығамын. Так, кремді құйып шықтым, осының үстінен енді пирожныйларды қойып шығамыз. Енді бұл пирожныйлардың үстінен қазір біз шоколадты ертіп құятын боламыз. Шоколад 50 грамм шоколадқа 30 грамм сливке құйып, ертіп бетіне құятын боламыз қазір. Қазір мен мендегі 50 грамм немесе 40 грамм шоколад. Осыған 25-30 шамасында сливке құйым. Сливкеді құйдым, енді осыны газ плитада ертіп алып, пирожныйлардың бесіне құйып шығатын боламыз. Достар, менде жаңағы шоколадым еріп шықты. Енді осы шоколадты пирожныйлардың үстіне жағып шығам. Қаз шоколад жағып шығам пирожныйлардың үстіне, и оның үстінен крем жағатын боламыз. Шоколадың бәрін жағып біттім. Енді осының үстіне крем жағам. Кремнің үстінен клубника қоятын боламыз. Кремді жақпай, шоколадтың үстіне де клубника қоюға болады. Бірақ кремнің ақ крем болып тұрған соң, үстіне қызыл клубника қойған соң, вид өте әдем болады. Бұндай пирожныйларды заказға істеген кезінде көбіне фруктылардың, осындай клубника, малиналарды тапсырыс берушінің келуінен бір жарты сағат бұрын қойып шығу керек, өйткені бір күн алдын қойып қойсаңыз, мына фруктылар солып қалады. Осымен бізде Вупипай пирожный да дайын. Бұл жерде де біз 5 тарелкаға арналған, яғни әр тарелкаға 2-2 пирожныйдан қойылады. Достар, осымен біздің пирожныйлар дайын. Бұл біздің той дастарханы онлайн рецептіміз болатын. Мұнда тарелканың ішінде 8 пирожный, әр пирожныйдан 2-2 түрінен 4 пирожныйдан. Видео рецепт сізге ұнады деген ойдамын. Үйлеріңізде жасап көріңіздер, жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Рецепттер ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.